Экологиялық бекетті ауылымыздың іргесінен алып тастасын. Құлжаташ жолының бойында орналасқан бекетпен көрші тұрған Қайрат ауылы тұрғындарының талабы осы. Алматыға кейін қосылған елді мекен тұрғындары ауылымыз бекеттен қашқан көліктің тас жолына айналды деп ашулы. Тұрғындардың талабын тілшіміз тыңдап қайтты. Қайраттықтар күнде таңғы 7 мен 11 аралығында ауылдарының іші республикалық маңыздағы тас жолға айналып кетеді деп ашулы. Себебі осы мезгілде ауыл ішінде көлік кептелісі болады екен. Қалаға кірген шыққан көліктердің есіктерінің алдын даңғылға айналдырып алуының кесірінен 2 жыл бұрын ғана салынған жолымыз да ескірді дейді ел. Күнде кем деген 1000 машина өтетін шығар. Тоқтамайды, өзіңіз көріп басыз жаңа. Оның жол тарлау. Оның түнде Асфичин жоқ бізде. Мына ауылдың ішін жолы мынандай көп машинаға расчетін емес. Тар жолдар. Мына жолда даже балаларды қағып кеткен жағдайлар да болған. Яғни Құлжа тас жолы мен қалаға келе жатқан көлік атаулы. Ішінде ауыр жүк көліктері де бар. Қаланың кіре берісіндегі экологиялық бекетті айналып өту үшін бекетке жетпей Қайрат ауылына кіріп 4 шақырым жолды айналып өтеді екен. Себебі ана жақта Поскай бар. Постоянно осы жолмен жүреміз. Ол жақта постоянно пробка болады. Ұшақ удобно, осымен жүреміз енді постоянно. Жол сақшыларынан қашқан көлікте есеп жоқ дейді осы маңайда орналасқан базар саудагерлері де. Өйткені көлікке салынатын экологиялық айыппұлды төлегенше айналып өткісі келетіндердің кесірі біздің жұмысымызға кедергі келтіріп отыр дейді. Біздің мынау тауар қабылдап алуымызға, мынау тұтынушыларды дұрыс қызмет көрсетуімізге үлкен кедергі жасайды. Бекет қызметкерлері болса тілшілермен тілдесуден бас тартты. Бұл мәселеге қатысты қалалық ішкі істер департаментінен жауап алу мүмкін болмады. Тұрғындар болса бекеттің өз ауылдарынан алыс аумаққа орналасуын талап етіп, жауапты органдарға хат жолдамақ ниетте. Лаура Биғали, Ирина Советжанқызы, Данияр Жүсіпов, Информбюро 31 арна, Алматыдан.